Шымкенттің патрульдік полиция полкының қызметкерлері кезекті ұрлық әрекетін әшкереледі. Автокөлік экипажының мүшелері теміржол вокзалының маңында мына азаматты түн ішінде көшеде кетіп бара жатқан жерінен ұстады. Жүрісі күдік туғызған оның қолға түскен себебі осы маңдағы кафелердің бірінің иесі полиция қызметкерлеріне шағымданып, асханасынан азық-түлік ұрланғанын айтқан. Белгісіз біреу бірнеше рет аспаздардың таңертеңге әзірлеп қойған азық-түлігін үптеп кетіп жүрген көрінеді. Мына ұрлаған мынадай тура тұқым, ұн и бутылкада май бар. Болды. Күнделікті продукты жеуге алып кетеді. Продукты алып кетеді, бәрін сыпырып алып кетеді. Біз ойлаймыз, бұл жақта продуктымыз бар, келеміз, жоқ, қайтадан базарға барамыз. Қайтадан сатып алып, қайтадан келеміз. Қолына сиған шалып кеткен, алып кетіп жүрген ғой. Иә, былай көп алып кетпейді. Басқа затқа тимейді деп таң қаламыз. Только продукт. Мынаны ана қыз көрді, қыз. Қарауыл қыз. Бір күн жатты, берді. Жұмыстып жататын жері ме, жерге жатасы, жататын жер деді, жерге жатасын деп. Это жақсы болды деп үйде қуанып жатырмыз. Ол енді бізге тыныштық болды, ұрылар түспейді деді. А ұрылар түсіп жатыр. Тіпті бір күні қызметкерлерінің бірі осында қонып та қалыпты. Сол қыз осы жігітті көрген дейді асхананың иесі. Ал қолға түскен жігіт менің ұрлыққа қатысым жоқ деп отыр. Кетіп бара жатқан жерімнен ұстап алды ғой мен. Қашқан жер. Ой, аған мен ешқандай қашқан жоқпын мен. Кетіп бара жатқан жерімнен ұстап алды. Өзің бүйтіп сенің. Осы жерде ары бері жүрді. Кеше де ана қыз, қарауыл қыз көрді сені. Кім мені ма? Лично мені көрді ма? Лично сені. Ой, аға мен лично сені келген жоқпын мен. Естің алдына келіп. Кеше келген жоқпын мен бұл жерге. Келгенсің. Ой, аға. Мұрт. Мұрт біреумен жансыз барасың ба жоқ? Котлетті ана жерден сатып алдым мен. Сондай котлет. Мына жыты вокзалдан. Еш жақта сатылмайды ондай котлет. Тұрған жерде шашлык машинасы сатып отыр ғой. Сенбесең жүрің апарып көрсетейін сатып алған жерімді. Шашлык машинасы сатып отыр. Қанша жүрсе. Қалтамда 10 теңге қалдым мен. Қалтаңнан бет сенің? А? Қалтаңнан шықты ғой. Е, міне 10 теңге зачи қалдым міне. Ана жақта котлет. Міне несін жатырмын мен? Зажигалка кімдікі зажигалка? Сенікі ма? Қандай зажигалка? Мен темекі шекпеймін, мен насыбай атамын. Міне болады ғой саған. Міне бүгін міне насыбайым бар қалтамда, насыбай атамын мен. Темекі шекпеймін мен. Жарық жағуға керек болады саған. Қандай жағуға? Ұрлаған кезде керек болады. Қойшы бүгін. Бұл жігіт қолындағы сөмкесіндегі котлеттерді осы маңдағы басқа асханадан сатып алдым деп отыр. Ал өзге азық түліктердің қайдан алынғанын белгісіз. Қалай болғанда да тәртіп сақшылары осы істі тергеу үшін күдіктіні полиция бөліміне алып кетті. Ақпан айының соңында Мақтарал ауданындағы Мырзакент елді мекенінің тұрғындары өрт сөндірушілерге хабарласып көмек сұрайды. Мұндағы Қыпшағов көшесіндегі үйлердің бірінің ауласын су басқан. Оқиға орнына 4 қызметкер су сорғыны алып келіп, ауланы басқан суды сорып тастайды. Жалпы көлемі 20 текше метр су сыртқа шығарылған. Дәл осы күні Атакент елді мекеніндегі 6 үйдің ауласында су басады. Үйдің иелеріне қолайсыз туғызған суды сору мақсатында 3 өрт сөндіруші 2 мотопомпамен кешке дейін жұмыс істеді. Мұнда жалпы көлемі 120 текше метр су шығарылған. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ.